Мали Нурды орманға шақырады. Нурға сен Неджоны өлтірдің? Мен бәрін білемін деп айтады. Нур Неджо менің әкемді өлтірді. Мен онымен есептестім деп айтады. Мали Нурдың басын таспен ұрып ұраны ашып Нурды сонда тастамақшы болады. Нур Малиге мен өліп барамын деп өтірік түр жасап Малидің басын таспен бірнеше рет ұрып ұраға тастайды да бетін жауып кетіп қалады. Дживан Гүзиденің үйінің жанына келіп өзін атып өлтірмекші болады. Ләйла оны тоқтату үшін аяғым ауыр. Сен баламыз үшін өмір сүру керексің деп өтірік айтады. Дживан баламыз неше айлық деп сұрайды. Ләйла 2 ай болды дейді. Дживан әлі 7 ай бар ма? Өте көп уақыт екен. Мен оған дейін өмір сүремін ба деп айтады. Ләйла біз бәрін бірге жеңіп шығамыз деп Дживанды жігерлендіреді. Дживанның мұрнынан қан ағып есінен танып қалады. Ауруханаға алып барады. Дәрігер аурудың 4-ші сатысына келгенін, енді ешқандай ем көмектеспейтінін айтады. Ферда Малиге қоңырау шалып жауап ала алмайды. Гүзиде Малиді іздеп таппайды. Нур түнде болған оқиғаны ойлап қорқып кетеді. Ферда Нурдан Мали қайда деп сұрайды. Нур менен неге сұрайсың? Қайда жүргенін білмеймін деп айқайлайды. Нурға адвокаты звондап Дживанды аман алып қалуға көмектесетін адамның бар екенін айтып, ол адамның мекен-жайын жазып жібереді. Нур үлкен виллаға келеді. Телевизор экранынан өзінің кішкентай кезіндегі фотосын көреді. Бөлмеге бір әйел кіріп келеді. Өзіңді таныдың ба? Осы уақытқа дейін әкем көтеріп тұрған кішкентай қыз кім деп ойлаушы едім. Ол сен екенсің ғой. Мен сенің әпкең Хандан боламын дейді. Нур сен менің ұлымды құтқарамын деп айтыпсың. Оны қалай жасайсың дейді. Хандан біздің әкеміздің інісі Фуатта сенің ұлың сияқты диагнозбен ауырған. Ол қазір толығымен жазылып шықты. Аурудың ешқандай ізі қалмады. Ол дәріні Швейцарияда адамның ген кодымен жасап шығарады. Мен Дживанға көмектесемін. Бірақ сен де маған көмектесу керексің дейді. Нур не істеу керекпін дейді. Хандан Фуат әулетімізге тиесілі бизнесті, Грекиядағы жерімізді де өзі басқарғысы келеді. Оларға билікті беріп қойғым келмейді дейді. Нур енді маған не істе дейсің дейді. Хандан кешкі асқа оларды қонаққа шақырамын. Менің осы уақытқа дейін жасай алмағанымды сен жасайсың дейді. Нур сен маған оларды өлтір деп тұрсың ба дейді. Хандан менде сен сияқты ұлым үшін бәрін жасаймын. Дәріні алғың келсе солай жасайсың дейді. Дживанды ауруханадан шығарады. Нурдың көзіне Мали көрініп жоқ болып кетеді. Нур көзіне елестеді деп ойлайды. Ләйлаға Дживанға дәріні тапқанын айтып, бүгін кешке виллаға барып кешкі ас дайындауымыз керек деп айтады. Дәрігерге барып Ханданның айтқан дәрісі туралы сұрайды. Дәрігер байқап көрейік деп айтады. Кешкісін Нур мен Ләйла Ханданның үйіне барып кешкі асты дайындайды. Ләйла енді дәріні бер деп айтады. Хандан Ләйлаға дәріні беріп сен бара бер. Ал Нурға сен қалып қонақтарға қызмет етесің деп айтады. Хандан Нурға уды беріп менің ыдысымдан басқаның бәріне уды қос. Шатастырып алма. Бірінші тамақты маған алып кел. Содан кейін қалған тамаққа уды қос деп айтады. Нур Ханданға тамағын алып келеді. Қонақтар кешігіп жатыр ғой деп сұрайды. Хандан кешігу олардың әдеті. Қазір келіп қалады деп виноны ішеді. Бір кезде тамағы қысып тыныстай алмай жөтеле бастайды. Нурға қарап сен маған не істедің деп сұрайды. Нур қосып қойғанын айтады. Хандан сол еденге құлап сол жерде жан тапсырады. Нур Фуат мырзамен кездесіп Ханданның жоспарын айтып қойған еді. Виллаға Фуат келіп Нурға бүгінгі болған оқиға тек арамызда қалсын деп бір бума ақша береді. Дживан Ләйлаға звондап үйге тез кел. Сені күтемін деп айтады. Ләйла, Дживан мен саған дәріні таптым. Бар жамандық артта қалды деп айтады. Үйге қуанып келіп бөлмеге кіреді. Дживанды ұйықтап жатыр деп ойлайды. Дживан оян. Мен саған дәріні алып келдім. Мынаны іш дейді. Бірақ Дживан қайтып кеткен еді. Бәрі Ләйланың айқайлап жылаған дауысын естіп жүгіріп бөлмеге келеді. Дживанды жерлеу рәсімі болады. Нурдың көзіне тағы Мали көрінеді.
Нур Мали деп есінен танып қалады. Ипек апа деп жанында жүгіріп келеді. Туфан Нурды көтеріп алады. Туфан жеке жайды Нурға тастап отбасымен кетеді. Нур Туфанға Ипек сенімен кетсін. Менің қолымнан тек зұлымдық келеді. Ол сенің жаныңда бақытты жақсы өмір сүреді дейді. Ферда отбасынан бөлек кетіп жаңа өмір бастауға шешім қабылдайды. Ләйла Барселонаға кетуге жиналады. Бюзидегі Дживанның атына арналған қараусыз балаларға интернат ашып береді. Бюзиде балалар мен қоқысты тастап интернатқа көшіп кетеді. Ләйла Бюзидемен қоштасады. Ипекті Нурмен қоштасуға алып келеді. Ипек Нурға бізбен бірге жүр дейді. Нур жоқ. Мен саған жақсы ана бола алмадым. Саған әкең мен атаң жақсы қарайды. Мені ойлап алаңдама дейді. Нур Ләйлаға мен сені өзім сияқты жасадым. Бәрі кетті. Сен екеуміз жалғыз қалдық деп есікті жабады. Ләйла қош бол Нур деп кетіп қалады. Арада 1 жыл өтеді. Нур жеке жайды қоқысқа айналдырады. Үйдің іші сырты бәрі қоқысқа толады. Ипек Туфан сияқты жасөспірімдердің футбол командасында ойнайды. Ләйла Барселонада бас аспаз болып жұмыс жасайды. Нур теледидардан Фуаттың сұхбат беріп жатқанын естіп, Нур әлі өлген жоқ. Өзіме тиесілі мұраны аламын деп боянып киініп Фуатпен кездесуге барады. Фуат мырза мені танитын шығарсыз дейді. Фуат мен сізге жасаған жұмысыңыз үшін ақыңызды бергемін. Енді мені бопсалау үшін келіп тұрсыз ба дейді. Нур мен қиын жағдайда қалдым. Сізге адал болып осы уақытқа дейін құпия сақтадым. Сізде маған көмектесіңіз. Маған жұмыс тауып беріңіз дейді. Ләйла Стамбулға қайта оралуға шешім қабылдап ұшаққа отырады. Жанына бір жігіт келіп сіз менің орнымда отырсыз дейді. Ләйла кешірім сұрап орнын бермеші болады. Бірақ жігіт отыра беріңіз дейді. Ләйланың жабырқаған түрін көріп әңгімеге тартады. Ләйланың қолынан өзінің қолындағыдай татуировканы көреді. Сізде Қараханзада романын жақсы көрген сияқтысыз дейді. Ләйла оны миллиондаған балалар жақсы көрген болар дейді. Стамбулға келгенде жігіт мен сіздің 4 сағат бойы миыңызды аштып көп сұрақ қойып мазаңызды алған сияқтымын. Сіз екеумізде бір күнде жақын адамдарымыздан айырылыппыз. Бұл жайдан жай емес. Мүмкін осылай болу керек болды. Тағдыр шығар. Сізбен Стамбулда тағы кездескім келеді дейді. Ләйла кешіріңіз. Бұл біздің бірінші және соңғы кездесуіміз дейді. Жігіт қазір қайда барасыз? Жеткізіп тастайын дейді. Ләйла күйеуімнің зиратына барамын дейді. Жігіт Ләйланың қарсылығына қарамай жүргізу үшін сізді жеткізіп тастайды дейді. Фуат Нурды вилласына алып келіп қызметшіге мына ханымға вилладан бір жұмыс тауып бер деп айтады. Жігіт виллаға келіп түсіп қалып, жүргізушіге Ләйланы айтқан жеріне апарып таста дейді. Ләйла қоқыс тастауға кетіп бара жатқан Нурды көріп қалады. Нурға қарай бара жатқан Малиді көреді. Мали Нур деп айқайлайды. Нур артына бұрылып қарап шошып кетіп қашады. Мали артынан қуады. Жаңа жеке жайың құтты болсын. Мен осында боламын. Әлі көрісерміз деп айтады. Нур қорыққаннан есікті жаба салады.